қартайған арыстан ертегісі. Бір заманда бір үлкен тауды бір арыстан билепті. Ол басқа аңдарға зорлық пен зомбылықты халден асыра сілтеген екен. Бірақ қандай қиянат көрсетсе де, оған жануарлар қарсы келмепті. Еш қайсының қарсыласатын шамасы да болмапты. Сондықтан бірнеше жыл жәбір көріп, қолдан келер шарасы жоқ. Тістерін қайрап, әлсіз жануарлар жүре беріпті. Арыстанның мейманасы асығаны сондай, ол жемді өз аяғымен жүріп тістемейді. Оған өзінің бұйрығы бойынша, семіз сиыр, семіз жылқы, қой, бұғы, марал секілді жануарлар белгілі тәртіп бойынша келіп тұрады. Соятын жолбарыс, бұзып жаратын аю, тәтті тағамдарын патшаға тасып беретін епті даяршы түлкі екен. Арыстан әптен ұйқысы қанып, жайланып тамаққа тойғаннан кейін, оның көңілі қалауынша әркім әртүрлі сауық жасап, батырдың көңілін жұбатады. Бұлбұл сайрай, көкек сықыр салады, шымшық билейді, маймыл түрлі ойындар көрсетеді. Түлкі күлдіргі қулық ойлайды, ал топас аю аңқау қарға, меңіреу есек, оларға келемеш күлкі болады. Ал батырдың тыныштық тауып жатқан кезінде төрт мысық табандарын жалап маужыратып ұйықтатады. Әлде қалай оның ұйқысын бөліп, дыбысын шығарған қылжық басаңдар бола қалса, ауыр жазаға тартылады. Сол сияқты, мейманасы асқан арыстан, күндердің бір күні әптен қартайып, алжуға айналады. Ақырында орнынан тұруға шамасы келмей, әлі бітеді. Тістері түгелдей түскен, тырнақтары тығыл болған, бұғындарында әлі жоқ. Осы жайды көрген аңдар енді батырдың қорықпайды. Оны сылауды қояды. Тамақ бөлу үшін де ешкім келмейді. Аштан өлер болып діңкесі құрап жатқан, одан жәбір көрген аңдар кезекпен келіп бұрынғы өштерін алған екен. Ішінде қанды кек тұтқан жануарлар жаны, ерекше қинайтын жерді таңдап тұрып, өз шамаларынша батырға жаза беріпті. Ит қабат, қасқыр талай, ат тебет, сиыр сүзет, тышқан тістейді. Бір мезгілде салпан құлақ есек келеді. Қай жерінен тістесем оның жанына артық батыр екен деп ойлайды. Батырдың денесінен жанды жерін таңдайды. Осы кезде толқысып жатқан арыстанның есі кіріп көзін ашады. Ол қасында тепкелі тұрған есекті көріп өте заланады. Кешегі дәурен баста тұрған кезде бұл шірікті жан деп те есептемеген едім. Бұл күнде болда маған қорлық көрсетпек болып аяқ көтеріп тұр. А, тәңірім, менің жанымды бұл жаманның қорлығын көрсетпей ал деп жан тәсілім еткен екен арыстан.